Ассалаумағалейкум, қадірлі көрермен, армысыздар ағайын. Эфирде Емен жарқын бағдарламасы. Бүгін студиямызда қонақта Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті журналистика факультетінің деканы, белгілі қаламгер, филология ғылымының кандидаты Сағатбек Медеубекұлы. Сәке, арнамызға қош келдіңіз. Мынау көпшілік көрермен журналист ғалым Сағатбек Медеубекұлының қай қырдың бауырында дүниеге келгенін білгісі келеді. Қазақтың кезілген жер киелі қасиетті ғой. Өзінше сұлу, әркімнің туған жері Мысыр шары деп қазақ айтады. Мынау Алматы облысы, қазіргі Райымбек бұрын келген одан Қарқара деген қасиетті жер бар. Қарқара тарихи жер. Әсем бір сондай керемет жайлау болған жер, Жетісудың төрі ең биік жерде. Хан Тәңірінің баурайында. Журналист болу көптің арманы болғанмен, ол бір енді көптің қолы жете бермейтін мамандық. Сіз журналистикаға қалай келдіңіз? Журналистикаға енді біздің заманда ақпарат құралдары аз болды, саусақпен санарлық болды. Әр отбасы Социалистік Қазақстан, облыстық газет, аудандық газет, спорт газет, Қазақстан пионері газеті, Жалын, Жұлдызды түгел жазып, мәдениет театрымыз әр отбасында болады. Сонда әкеміз шай ішіп болғаннан кейін газетті алдырады да, газеттің бәрін шегеге, керегедік шеге жаңағы тіктіріп қояды. Күнде ана бәлен күнде алып, ең уақыт өткеннен кейін, бір ай өткеннен кейін оны басқаға жаратады. А бірақ соның бәрі қатты болды. Сонда күнде газетті оқытады. Бүгін не дейді, үкімет не болады? Мен сонда оқыту арқылы ақпарат аласың. Оның кішкене сөйлеу мәдениетін ойлау жүйен кішкене қалыптаса бастайды, оны әкешемін соны біліп отыр әкем. Сол газеттерді адамдардың атын оқисың ғой, журналистердің атын. Балалық ынтық серкен, менің де атым осылай жазылып тұрса. Оның әкем кейбіреу мақтап қояды, кейбіреу үнемі түспейтін аттар болады, фамилиялар болады. Соның іште серкен деп қоясың. Газет істесем, мынау деп сонан кейін 6-шы класс оқып жүргенде Тұрсынхан Шәлдибековтің ұстазымыз кім боламын деген тақырыпқа шығарма жазды. Сонан кейін мен журналист боламын деп жаздым. Енді оның сол менің шығармам сол оқушылық деңгейде дұрыс жазылса керек, бүткіл сыныпта класстастардың алдында оқыды. Сөйтті де журналист деген мамандық ол көптің көз алдында жүреді. Жұрттың сөзін сөйлейді. Ол өте білімді болу керек, жан жақты болу керек. Журналист болам депсің, жолың болсын дегенді айтқаннан кейін мен бүткіл класстастарым алдында журналист болуға уәде бергендей болып қалдым. Бірақ оның үшін жазу керек, мақала жазу керек дегенді айтты. Содан мектепте жүргенде тамтымда аудандық газетке Қазақстан пионерінде мақала шығарып, атым бір мақалаң, кішкентай мақалаң шықса, бүткіл әлемге танымал болғандай, ішіңде бір үлкен қуаныш сезім, жаңағы мамандыққа деген ынтызарлық ояна бастайды. Оның енді гонорары келбететін, шешемін оның қай бірпі тиін, бір соң бірдеңге кішкентай, бірақ міндетті түрде келетін гонорар, қазіргі де емес. Ол бала болып, бала деп қарамайды, сол жазған сызғанның шыққанына гонорар келеді, қаламақсыз. Оны поштадан барып, шешеміз алады. Қуанады, жұртқа мақтанады, менің балам ақша тауып жатыр деп. Оған тағы қуанасыңдар, журналист деген мамандық өзі ақша табатын мамандық екен ғой деп тағы қуанасың. Бірақ мен сол арманымда тұрдым, төрт рет келіп, құлап, кейін әскерден келіп, журналист мамандығына түстік. Сөйтіп келдік қой енді. Енді мынау уақыт жылжып өткен сайын кешегі күндердің адамның жадында бір айшықтала түсетіні анық қой енді. Сол кезде баспада жұмыс істедіңіз. Мерзімдік басылымдарда қызмет еттіңіз, ғылымға да еңбек сіңірдіңіз. Сол жылдардың бір қалған бір ерекше бір оқиға есіңізде ме? Біздің кезде енді жаңа айттым, ақпарат құралдары аз болды, студенттердің газетке мақала шығу сирек болатын, қиын болатын. Ал енді газетке мақаламыз шықса, мына газет мына номер бүгін жақсы шығып деп мақтанып жұрттың бір кәдімгідей әңгіме қылып сөйтетін. Оның бір үлкен дәреже болатын. Енді мынау бірінші курста түскен жылы қазақ әдебиетіне мың сыр тұнған бір төбе деген мақалам шығады. Оны дайында шығартқан Нұрдәулет Ақышев деген ағамыз
Мен әлдесің ол мың сотонға бір төбеді мен жан қарқара туған жердегі тарихи төбе. 1916 жылы ұлтсаттық көтеріліске арнап соның 10 жылдығында 1926 жылы Ора Жандос ұдыс көшіңдіріп ұйымдастырып мынау әуез драма театрын Серке Қожам қылып бастаған жаңағы жақсылармен жайсаңдар Қаныбек Байсейітов, Күләш Байсейітова, жаңағы Шәкен Айманов, Әміре Қашабов, Иса Байзақовтар барып сол өнер көрсетіп Бәйбіше тоқылдың пьесаны қойып үлкен дүрмекпен қойылған. Бірінші қуанғаным сол мың сотонға бір төбе деген мақаламыз шыққанда қуандым. Сол кездің өзінде, сол бірінші курстың өзінде сіз енді зерттеу саласына қалам тербеп көрген екенсіз ғой енді. Өйткені деп осы басталғанда әңгімесін Қожакеев, Темірбек Қожакеұлы ұстазымыз да Тауман Амандосов ағайды журналист еңгеуелі жазатын объектісін зерттеп барып жазу керек дейді. Біліп түгел тексеріп барып жазу керек. Сол тексереміз, зерттейміз деп ғылымға қалай келгеніміз білмей қалдық қой. Ал шындығында ол журналистиканың ар жағында зерттеу тұрмаса, іздеу тұрмаса, айқындау, анықтау тұрмаса, ақпаратты, жалаң ақпаратты бере салу кішкене қоңылтақсық болады. Қазіргі оқырман, қазіргі тыңдарман көрерменнің бәрі сауатты ғой. Әлдеқайда бізге қарағанда кейде сауатты болып тұрады. Талғамы да жоғары, танымы да биік. Енді жаңағы кешегі журналистика мен бүгінгі журналистиканы енді біз салыстырып жатамыз ғой. Сол кезде мысалы басылымда, мерзімдік басылымдарда жаңағы үлкен кәдімгі очерк сияқты, фельетон сияқты кәдімгі жанрлар үзбей беріліп жататын. Кейін енді ол сол жанрлар кейін көрініңкіремей кетті кәдімгі біздің баспасөздің бетінде көрініңкіреп көбінесе мына ақпараттық сипаттағы кәдімгі дүниелер көбірек берілетін болып жүр. Негізінен осының негізгі себебі неде деп ойлайсыз? Бұл енді қоғамның идеологиялық ауысқаннан кейін кешегі кеңестік идеология кезінде совет адамын насихаттау бірінші кезекте тұрды. Совет шаруашылығын соның шаруашылық басында өндірісін насихаттау, соның басында жүрген, қасында жүрген еңбек ардагерлерін жеке тұлғаларды мақтау, дәріптеу арқылы сол идеологиясын жүргізу шын мәнінде бір қарағанда сол жаңа өзің айтқан очерк деген жаңа жеке портреттер тұлғалардың образын ашатын жанрлардың сол кезде қатты дамыған. Кішігірім әңгіме еді ғой енді ол енді өте қазірде қажет. Бірақ біз жаңағы жазып жатқан біздің журналистикадан қазір мына ақпараттық әлемде қазіргі осы сәттегі ақпаратты тезірек жеткізуге ұмтылу және кім бірінші айтады ақпаратты соның беделі үстем болатын заман келді ғой. Бірақ біз ақпараттың соңынан қуалап жүріп журналистиканың басқа қызметтерін, атқарандарын, функцияларын ұмытып баратымыз. Мысалы, журналистика тек қана ақпарат таратушы емес алушымыз. Анау жұмылдырушы, анау президент айтқан тапсырмаларға, мемлекеттік жаңағы қаулы қарарлар, шешімдер, соны орындауға, жалпы ұлтты ұйыстыру, ұлттық мүдде, мемлекеттік мүддеге жұмылдыру қабілетін, соған қызметін біз екінші кезекке қойдық. Сонан кейін ағартушылық қызметі деген ұмытып баратырмыз. Біз соның кейін тек қана қазір шетелгелік деп ақпарат таратушымен көңіл көтерушілікке көбірек ауысып кеттік. Сіз енді қазір мына қазақ журналистикасының қара шаңырағы саналатын журфактың, жаңағы әйгілі журфактың тізгінін ұстап отырсыз қазір, басқарып келесіз. Сіздерде жаңағы әлгі жаңағы біз айтып отырған жаңағы очерк дейміз, фельетон дейміз осы жанрлардың төңірегінде дәріс беріліп жатыр ма? Міндетті түрде. Ол мына қазір мынау уақыт талабы, заман сұранысы, оқырман көрермен талғамына қарай жанрлардың да қажеттілігі бірінші кезекте тұрады. Соған жауап беру үшін журналистер соған ұмтылады. Қай мақала, қай материал, қай жарияланым жақсы оқылады дегенді іздейді ғой. Сонда жаңа бірінші кезек ақпарат шығып кетіп тұр ғой. Ал енді жанрлар жағы, жанрлар эволюциясы деген мәселе, ол бізде пән бар, қазақ журналистикасының қазіргі жанрлары. Оны профессор, докторы ардагер ұстаз Кәкен Хамзин жүргізеді қазақстанда. Онда бұл жерде кәдімгі жанрлардың түрленуі, мазмұнының, тақырыбының, идеясын өзгеруі деген нәрсе ол міндетті түрде. Сонан кейін бізде мынау жаздыру, айттыру дегенді кәсіп кәсіби тұрғыда тәжірибе тұрғысында жолға бірінші кезекте қойып отыр. Өйткені біздің кезде кейде мен енді әріптестерім факультеттің басында отырғаннан кейін айтып жатады ғой осы сын айтады. Сонан кейін өзім ойлаймын ғой, ай мен
әскерді бітіріп келіп, талай мақала шығарып келіп, 5 жыл оқыдым, 4 жыл емес, 5 жыл оқыдым. Соның өзінде жаңағы газетке келгенде жазғандарымды ағаларым түсетіп отыратын. Мысалы, мына біздің газеттің беті стилі былай, мына былай да, мынау шаруашылық мәселесін жазсаң, оның сөйлем құрылымдары болады. Өнер тақырыбын жазсаң, мына ақпаратқа жазсаң, былай деген нәрселер бар ғой. Соның өзінде төсеулі бар. Сол төсеулігін уақыт керек. Уақыт керек. Өйткені, мысалы, мен ана тілінде Жетісуда істедім. Корректор істедім алғашында. Баспада редактор болдым. Қайтадан Жетісуға келдім, бөлім ақпарат несін бөлім істедім. Ана тілі Жарылқап Бейсенбайұлы ағайға тура осы жерде мен рахмет айтамын. Ол кісі биыл 70-ке толып жатыр, мен енді қолым тимей жатыр, әйтпесе сол кісінің азаматтық, адамгершілік және журналистік қабілет қарымын төгілтіп жазуға болады, айтуға болады. Адам танығыш, маман танығыш адам. Нағыз мектеп дейсіз ғой. Сол ана тіліне келгенде мен кәдімгі төсек болған журналист ретінде шақырылдым ғой. Бірақ ана тілінің жаңағы өзіндік болмысына екемдігі бір айлары бар, екі айлары кетті. Мен жазғаным ана тілінің жаңа бағытына онша келіңкіремейді. Қайтадан өткені ұлттық құндылықтар тұрғысынан, ұлттық сана тұрғысынан, ұлттық наным, сенім жаңағы түсінік тұрғысынан, жаңағы тілдік тұрғыдан да басқаша сөйлеу, басқаша бағыт беру. Және халықтық стиль деген бар, мысалы, мен биіктен сөйлегенмен, анау оқырманым ол биікке әлі жетіп дайын емес. Сол оқырманның тілімен сөйлеу, оқырманның жаңағы деңгейімен сөйлеу, соған бағыттау жағы ана тілінде керемет болды. Сондықтан да ана тілі биікке шығып, 200 мыңнан астам жаңағы тираж болып, әр мектепте халықтық педагогиканың оқу құралы ретінде тігіндісін ұстап отырды. Ал өйткені Жарылқап Бейсенбайұлы мысалы хат келемі, хатта тек қана қатесін түзеді. Ал ойын санасын жаңа сөйлем құрылымын кейін сақтауға болады. Ол солай сөйлейді, солай жазады. Ал оны түзетсең, ол сені көп шығады. Сені көп шығады дейсіз. Ал бірақ мағына ой қалу керек деп тапсырды. Сондықтан да халыққа жақын стильде болды ана тілі. Енді осы жерде мынандай бір ой туады ғой, сонда шебер журналист болу, енді ол журналистен ол үлкен үнемі тынымсыз ізденісті, тынымсыз дамуды қажет етеді дейсіз ғой. Журналист күнделікті жазып отырмаса, күнделікті ақпарат ағынын білесіп отырмаса, күнделікті жаңалықтармен жаңағы бірдей тыныстап отырмаса, ол да тоқырайды. Ал енді журналистика деген үнемі жаңғырып отыратын, үнемі жасарып отыратын және уақытқа бейімделіп заманға ыңғайланып отыратын. Ал енді біздің өзіміз кішкене, мен мысалы ылғи студенттеріме айтамын, мен сен секілді ойлап, сен секілді нете алмаймын. Сосын бұл енді жан жақты болу керек. Сен мен секілді болғың келмейді, менен де биік болғың келеді. Осы екеуінің текетіресінен бір жақсы нәтиже шығады. Сондықтан да ол үнемі дайындықсыз, үнемі жаңағы жетілусіз әлгі журналистика алға кетпейді. Осы жерде тағы бір сұрақ туып отыр, жаңа жауапкершілік деген бар ғой. Мысалы, халқымызда мына шебердің қолы ортақ деген сөз бар. Енді шебердің қолы ортақ болса, мен айтар едім, журналистің сөзі ортақ. Яғни оның аузынан шыққан әрбір сөз елдің еншісіндегі сөз, оның сөзі емес. Мысалы, аузынан шығып кеткеннен кейін. Осы жауапкершілікті мынау жас кадрлардың санасына сіңіру тұрғысында сіздердің факультеттеріңізде қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Бұл ең әуелі әрбір адам өзінің сөзіне жауап беру керек қой, айтқан сөзіне. Бір қарағанда әрбір адам, тек қана журналист қана емес. Егер шынымен де ол бала кезінен мектептен бастап өзінің әр сөзіне жауап беріп, әрбір жазған әрпіне жауап беріп, соның әдемілігіне, соның дұрыстығына, соның жаңағы қатесіздігіне жауап беріп қалыптасқан болса, онда ол ертең ол да жақсы журналист. Сонан кейін ол мынаны жазғанда бірінші ол жазылғанда ол өзінікі. Ертең редакция барғанда редакцияныкі. Жарияланып біткеннен кейін миллиондардікі. Миллиондардың алдындағы сөзің өтімді болса, сен мықты журналистсің, сөзің өтпей қалса, күндердің күнінде сен де қаласың ысырылып. Нан табарғанда өліп қаласың. Ал енді жұрттың бәрі жаза алатын деңгейге жеттік. Құдайға шүкір хат таниды. Құдайға шүкір жазады, бірақ дәл журналистерде жаза алмайды. Неге журналистика қиын? Өйткені ақпаратты жазып тарату екінің бірінің қолынан келуі мүмкін, бірақ миллиондардың мүддесі тұрғысынан, мемлекеттік идеология, ұлттық мұрат, мақсат тұрғысынан және оны адамзаттық кеңістіктегі болмыспен байланыстырып отырып, жаңағы оқырманға немесе көрерменге жеткізу екінің бірінің қолынан келмейді. Бұл журналист, төсек журналистің қолынан келеді.
Бір сөзіңізді айтыпсыз ғой, қол бастаудан сөз бастау қиын деп жаңағы. Енді бүгінгі оқырман, жаңа айттыңыз, бүгінгі оқырман, бүгінгі көрермен өте сауатты, өте талғампаз. Сол көпшіліктің көңілінен шығу, ойындағысын дөп басып айту журналистерден жаңа біліммен бірге үлкен жауапкершілік қажет етеді ғой. Енді бүгінгі мынау қазақ журналистикасының қара шаңырағы болған жұрфактың деканарет айтыңызшы, осы бүгінгі кадрлар осы талаптарға қаншалықты сәйкес сай? Енді бәріне бірдей, бәріне бірдей бір тұтас бір баға беру қиындау болады. Дегенмен мен өткенде бір жерде айттым, тағы да ол айта беремін. Біздің Қазақстан журналистикасы, қазақ журналистикасы әлгі озып кетті деген өркениеттің алдында жүрді деген кейбір мемлекеттер журналистикасында әлдеқайда биік. Бір идеяға бағынбаған, бір мұратқа, бір мақсатқа, бір мүддеге икемделмеген жерде журналистика ала-құла болады да, әркім әртүрлі сөйлеп, бір-бірімен жұртты айқастырып қояды. Ал біздің журналистика ұлтты ұйыстырып отырған, жұртты жұмылдырып отырған ұлттық мақсатты, қазақстандық бүткіл идеологияны барлық азаматтың санасына сіңіріп отырған журналистика. Сондықтан да Құдайға шүкір, біздің Қазақстанда бейбіт өмір, тыныштық, адамдардың арасында қарым-қатынастық орнап келеді. Сәке, енді мынау жалғыз менің көкейімде ғана емес, көпшіліктің бір ойында жүрген мынандай бір сауал бар. Қазіргі мына қазақ телевидениесінде бір кемшілік байқалады. Әсіресе мына жас журналистер қазақ тілінің мынау дыбысталу заңдылығын көбінесе сақтай бермейді. Мысалы жаңағы екі сөз ғана есімде түсіп отыр, әзірге ол көп сөздер көп. Мысалы шекара деген сөз бар, ақ үй деген сөз бар мысалы. Соны енді соның айтылу заңдылықтары көптеген сақтала бермейді. Оның рас. Бізде кейде радиодан, телевизордан қарап отырғанда тәп-тәуір қабілетті бала, осы ұмтылып тұрған, жалындап тұрған жас маман, кейде ерекше сөйлеймін, айрықша көрінемін деген ой бола ма, басқаша боламын деген бір пиғылы бола ма, жалпыға ортақ қазақ тілінің нормаларын сақтамайды. Бұл меніңше бірінші мынау біздің сырттан келген журналистиканың ықпалдары болуы мүмкін. Ал кезінде жазу, сызу болмаған кезде біздің бабаларымыз бүткіл тұтас бір ұлтты қалай ұйыстырып отырды? Айту арқылы. Сөйлеу емес, екінің бірі сөйлей алады. Айту арқылы және тыңдау арқылы. Тыңдау мәдениеті де жоғары дамыған елміз. Тыңдаушы мықты болғаннан кейін, тыңдаушының талғамы жоғары болғаннан кейін, оның талабы биік болғаннан кейін айтушы да соған қарай сөйлетесіз ғой. Мысалы енді ақ үй деген сөздің өзі мысалы ақ үй деп жазылғанымен айтылған кезде біз енді ақ қана айтпаймыз. Біздің өзіміздің қазақтың мектепте баланың санасы сіңірілу керек қой. Сондықтан да дәл қазір өткендегі Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың мынау рухани жаңғыру деген өте сәтті шыққан. Тіліміздің, дәстүріміздің, салтымыздың, ғұрпымыздың, әдептеріміздің қайта жаңғыруына, қайта тілеуіне серпін беретін мақала болды. Бұл көптің көкейінде жүрген. Мен қазақпын деп айтылатынның әрқайсысын армандап жүрген мақала. Демек, бұл әрбір қазақ соны оқып, осының ар жағында жатқан үлкен астарлы тапсырмаларды өзі ақ, ешкімнің тапсырмасын біз айтпа осы өзі орындауға тиіс деп ойлаймын. Енді бізге келгенде, мысалы жаңағы айту мен тыңдауды айтып қалдық қой. Бізге мысалы сіз тележурналистика жүргеннен кейін сіздің қағаз қарап оқып тұрғаныңыз көрерменге онша ықпал ете алмайды. Сіз тура көрерменнің көзіне қарап отырғандай сөйлесеңіз, бірақ айтып жатқандарыңыз, ойларыңыз бар, анау тыңдарманның көрерменнің көкейінен шығып жатса, нағыз кешегі жазу сызуға дейінгі бабаларымыз, тіпті кешегі 20-шы ғасырға дейінгі бабаларымыздың шешендік қабілетін қайта тірілткен боласыз. Бізде осы өнер, осы айту өнері кенжелеп қалды. Бірақ қазір қайтсаңыз қайтадан жаңғырып кетті. Бізде мысалы жаңағы сөзді саптауға, сөзді айтуға байланысты бізде Сауық Жақанова апамыз сабақ берген. Сөйлеу мәнері, сөйлеу мәдениеті, айту мәдениеті деген. Осыған біз маманбыз деп жатырмыз қазір. Өйткені жай ғана айту барда әр дыбысты дұрыс жеткізу бар.
қазақ тілінің кәдімгі өзінің бәрі жалпыға ортақ қалыбымен айту, ырғағын сақтау. Енді және ол қазақтың өз сөзін айтсаң, жаңағы президентсіз айтқанда ұлттық кодты қайта оятқанмен бірдей болады. Қазақ журналистикасының тағы бір осы кездегі тағы бір үлкен рөлін бір айтқым келіп отыр. Ол енді жаһанданудың бір қатты қарқын алған шағында ұлттық болмысымызды, қазақы келбетімізді сақтаудағы оның орны өлшеусіз деп ойлаймын. Сіз қалай ойлайсыз? Жалпы бұл шындығында өлшеусіз. Енді қазір Құдайға шүкір мынау жаһандану заманының бір игілігі бар. Өркениеттік игіліктер мына технология тұрғысынан заманға лайық мынау әдіс тәсілдерді, айла жабдық құралдардың бәрін шығарып жатыр, соны қабылдап жатырмыз. Игеріп жатырмыз. Енді соны біз жаңа өзің айтқан ұлттық болмысымызды әлемге таныту үшін пайдалану керек. Жақсы, оның заты келді, оның атауы келді, оның жаңағы қызмет функциясын бәрін игереміз. Күндердің күнінде соның өзінің қазақша аты да пайда болады. Бірақ сол затты, сол жабдықты біз әлемге өзімізді ұлт ретінде таныту үшін дұрыс пайдалана білсек, және соның ықпалында кетпесек. Өзімізді өзіміз игере білсек, өзімізді зігіндей білсек, соны игере алып, соның жатырқамай. Жатырқамай соның ең жақсыларын сіңіріп алып, мысалы, өзіміздің ата-бабаларымыздан самовар деген самаурын дей салды. Батинка деген бәтеңке дей салды. Конфискация деген кәмпеске дей салды. Конфискация деп тілін күрмегенше, Москва дегенше Москва дей салды. Павловска дегенде Павловский дейді. Павловский дейді. Қазақтар берді. Өзі сіңіріп алды деме. Сіңіріп алды деме. Демек, сол кезде, ол кісілердің заманда қазақ тілінің құдіреті әлдеқайда биік болатын. Айту да, сөйлеу де, жаңағы дыбыстау да, бәрі де өзінің қаймағын отырған кезде, ана сырттан келген сөз өзінен өзі ана үлкен қазанға кіргенде қайттан өңін өзгертті шыға келді, ана қазақтың төл тілі секілді болып кетті. Біз де қазір соны пайдалану керек. Кезілген сырттан келген шет сөздерді аудармау керек, ол халыққа термин деген нәрсеге мен қолдаймын, рас, бірақ оны мен қазақша баламасына жүру керек. Ол қазақша айтқанда қалай болады деген сұрақ туады ғой. Сонда Құдайға шүкір қазақ тілінің байлығы жетеді. Енді сіз енді бір қазір үлкен қызметтің бір тізгінін ұстап отырсыз ғой енді. Әйгілі қазгудың әйгілі журфагының деканысыз. Дегенмен сіз ең алдымен журналистсіз, қаламгерсіз, ғалымсыз. Қазір не жазып жүрсіз? Мен жаңа бір ойды бір ой қозғап отырмын ғой. Бұл өзіме көкейімді сезіп, мына жаңағы бір үлкен жұмыс енді. Бірақ мен докторлық диссертациямды қорғап үлгермей қалдым. Бұл ауызша публистика деп айтқанмен, оны Ахмет Байтұрсын шешен сөз деген. Әлеуметке деген істету үшін айтылған сөз жазбаша ауызша болса шешен сөз, жазбаша болса көсім сөз деп кетті. Біз көсім сөзді алып қалдық та шешен сөзін қалдырып қойдық. Сірә ол біздің ұлттық болмысымызды одан сайын ұлтсыздандыру үшін жасалған сырттағы күштердің ықпалы ма деп ойлаймын. Енді қазір мен сол шешен сөзді зерттеп отырған арқылы енді мен біздің жалпы публицистика деп айтып жатқан ақпарат тарату өнері, қоғамдық сана қозғау салу өнерінің жаңа аясы табылып отыр. Мысалы, ақпарат тарату арқылы қоғамдық сана қозғау салу ол кешегі жазусыздан бері басталған жоқ. Ол анау сөйлеу сөз пайда болмай тұрғанда да ишара дыбыс арқылы пайда болады. Соны дыбыстау арқылы ақпарат беру, қимыл қозғалыс арқылы ақпарат беру, сызу, салу бейне арқылы ақпарат беру, сонымен айту арқылы ақпарат беру, сонымен жазу арқылы ақпарат беру. Сонда менің қазіргі зерттеуім мысалы қимыл арқылы ақпарат беру де қимыл сөз, дыбыс арқылы ақпарат беру дыбыс сөз. Ол ақпарат беріп қана емес, ақпарат беру арқылы қоғамдық сана қозғау салу өнерін айтып отырмын. Яғни біздің жаңа айтып жүрген публицистиканың функциясын айтып отырмын. Сонан кейін мысалы сіз тастағы таңбаларға қарайсыз да белгілі бір деңгейде ақпарат аласыз.
Бірақ ол біздің тоғымнан қарағанда ол шима шатпақ сурет болуы мүмкін. Бірақ өз заманында, өз тұрғысында ол үлкен бір қоғамдық сана қозғау салған өнер туындысы. Сонан кейін енді айту. Сөз пайда болғаннан кейін ең айтудың биік шыңына жеткен кеше біз өз шешендерімізді Цицерон, жаңағы Демос Фендерді айтамыз ба? Біздің өзіміздің шешендердің айту мәнері қалай? Қоғамдық санаға айту, қағаздың жазудың қимылдың керек тек қана айту арқылы қоғамдық сананы биік деңгейге көтерген сол шешен. Ал сонан кейін жазу пайда болғанда көсем сөзіміз сонан кейін. Осылардың бәрі біртіп заман сөз деген ат қойып соны дайындап жатырмын. Аман болса ол монографиям шығу керек. Бұл енді ана шешен сөзі оқу құралын шықты, оған кішкене жылы қабылдаған секілді, оның әлеуметтік желіде осындағы кейбір ойларымды, кейбір өзім достарыма жіберіп қойып, олар өз пікірін айтып жатады. Енді соңғы сұрағымыз сәке, мына бақыттың кілті неде деп ойлайсыз? Қайда? Бақыттың кілті еңбекте. Еңбектенсең ғана сол бақытың жетесің. Еңбек, таза адал еңбек ғана бақыт жеткізеді деп ойлаймын. Экспедиция көп жүрдім. Апаларды, әжелерді, аталарды іздеп. Сонда Тоқтыхан деген бір апамыз түнінің бір уақытында әңгімелесіп, сен мен сұраймын жаңа өзің секілді. Апа, бақыт деген немене? Сонда бақыт деген немене? Бақыт деген айналайын құс дейді. Бір сәтте келіп қонады, бір сәтте ұшып кетеді. А бақ орнайды дейді. Ол қалай орнайды? Бақ азаматтың әуелі аяғына келеді. Аяғына бақ келген адам барам дейтін жеріне барады. Жетем дейтін жетеді. Бірақ сол аяғына келген бақты көтере алмаған жүрісінен құриды. Оны көтере алса бақ өрлеп беліне келеді. Беліне келген бақты көтере алмаған белінен құриды. Оны көтере алса бақ өрлеп кеудесіне келеді. Кеудесіне келген бақты көтере алмаған кеудесі нан піседі. Оны көтере алса бақ өрлеп тіліне келеді. Тіліне келген бақты көтере алмаған тілінен табады. Одан көтер алса бақ өрлеп көзіне келеді. Көзіне келген бақты көтер алмаған көзін шел қаптайды, жақсы мен жаманды айырамайды. Ал енді содан көтер алса бақ өрлеп басына орнайды. Кетпес бақ деп соны айтады айналайды. Бәрекелді мынау. Әдемі сөз екен енді. Яғни бізде мынау тәуелсіздік деп аталатын біздің басымыздағы бақты, бақтың қадір қасиетін түсіне білуіміз керек. Яғни түсінсек қана соның баяндылығына қызмет ете білгенде ғана ол біздің өмірімізде үлкен кәдімгі жаңа бақыт болып бізге орнайды екен. Енді сәке енді мынау бізге берілген уақыт өзінің мәресіне жетті. Студиямызға келіп өзіңіздің ойлы да мағыналы салихалы әңгімеңізді ортаға салғаныңыз үшін ұжымымыздың атынан сізге алғысымды білдіремін. Деніңізге Алла деніңізге саулық берсін, қызметіңізге абырой берсін. Рахмет. Арнайы қалап шақырып, мынау бір ауыз сөзімізді елге жеткізуге мұрындық болғандарыңызға, ал енді екінші айтқан сөзіміз миллиондардың құлағына жетіп, жүрегіне ұялап жатса, онда біздің түпкі мақсатымыз орындалған, онда ұятты болмағанымыз. Онда бізде бақыттымызды көрген болды. Алла разы болсын. Жақсы, рахмет сіздерге. Қадірлі көрермен, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Естеріңізге сала кетейік, студиямызда қонақта болған Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті журналистика факультетінің деканы, филология ғылымының кандидаты, белгілі қаламгер Сағатбек Медеубекұлы. Емен жарқын әңгімеміздің басында келесі кездескенше.